Орта мектебінің 9 Д сынып оқушылары Гродиков орта мектебінің 6 А сынып оқушыларынан берілген эстафетаны қабыл алдық. Эстафета Жамбыл Жабаевтың 175 жылдығына арналады. Жамбыл Жабаев — халық менің шын атым. Жамбыл деген жай атым, халық менің шын атым. Жал құйрығым, қанатым, Қазақстан отаным. Қалған бақыт мұрасын, кеңес менің мыңдап жыл. Аңсап тапқан мұратым, жаңқамды жауға бермеске, отанға берген бар ынтам, миллион миллион бар, барғыр. Арыстан жүрек ер балам, сарқылғанша тамшы қан, қорған шебін құратын. Антым осы болатын, қасиетін отанның білмеген менен сұрасын, жау сергелдең болмасын, болса көрсін оңбасын. Отаным менің шын дүние, аңсап адам тілеген, жер жасарып түлеген, күнде ұзарып үдеген. Мұндай отан қайда бар, бақытқа елді бөлеген. Бұл эстафетаны 10 сынып оқушыларына жолдаймын.